Қайсар қазақ мені тапты, сені тапты, оны тапты, өсірді. Қатал тағдыр қысаңында елдігінің жолы талай кесілді. Сонда дағы атасының басын кескен жауларын да кешірді. Қазақтығын, ғажаптығын ғасырлардан ғасырларға көшірді. Сол қазақты әркім бүгін даттайды да мақтайды. Ал ұрпақтар ата-баба аманатын қайтып қалай ақтайды. Бірақ, неге екенін анасынан ерте айырылған жетім ботасы қылды. Панасы жоқ қазағымды ойлап кетсем, ішкен асым батпайды. Қанша ғасыр өмір кештім ошағында өгейдің, бүгін неге салдақының салт дәстүрін теңсіздікке теңеймін. Сырты сара, іші жара, жас сұлуға ғашық болған жігіттей қайран елім неге ғашық болғандығын білмей жүрсе, не деймін? Деп тілеп ем, туған халқым өз ішінде болса екен зұлымсыз, не қылайын оқырманым, ұста сөзге ұғымсыз, білімдіге балағаным, бітімі жоқ білімсіз, ірілерім, ит секілді өлімсіз. Бар асылым жоғалды ма, қойындағы, қолдағы, жолаушы да жорамалдап жол көрсетті жолдағы, екі еркектің демін жұтып, елегізу бойын алған қатындай, ертеңі мен бүгінінде айырма жоқ, мына сайқал заман әттен қорлады. Шалқұйрықтай тұлпар бар ма, мен төстік боп жортамын, амал қанша тау соғардай, көл таусардай жолдастарға ортамын. Соны біліп, өрнек тоқып жолда отырған мыстан өмір бір күні қазағымның жағасына мықтап қолын салама деп, қорқамын. Өлеңді жазып оқыған Байт Қабанұлы. Өлеңім ұнап жатса, арнама тіркеліп, пікір жазып отырыңыздар.